Ал армысыздар ағайындар, мынау біздің уәдеміз бойынша бүлі осы ата жолының өзіміздің кішкі дүниемізді өз арамызда сынауымыз керек, өз арамызда талқылауымыз керек. Оны енді қазір халықтың көзінше ондай бейне жазғаларды шығара бастасақ алдында тыйым салған. Мына көбісі айтатын ғой, ана қарашы, ана көрдің ба, аққулар деген мынандай екен ғой, пәлен екен ғой дейді да, бірақ ол өзі әлі дәретедіді білмейтін. Әрі тілінде кәлімесі жоқ та, солар келеді да, о, кәдімгі мақтанып қуанады, көрдің ба әнекей? Ана тоқбергеннің өзі сөйтіп айтып жүр оның бәрін дұрыс емес екен деп. Ол енді ол әр нәрсенің дұрыстық бұрысы өзінің деңгейінде ғой. Қазіргі жағдайда мысалы қанша дегенмен де ата жолындағы бұл мына дәрет бар, дұрыс немен жүрген, намазы бар, осы әйтеуір құдай деп осы ата дәстүрін ұстанып жүргенде біз мына тарихаттан да мына шариғатты ұстанып жатқан мазхабшы ана имамдардан да дәрежесі әлдеқайда құдайдың алдында жоғары мінекей. Сонда мына ескертіп кету керек. Ал енді мына сен енді осындай ата жолын өзі түсінуге тырысып жүргеннің бірісің енді. Сұңқар да емессің, басқа да емессің, бірақ енді әйтеуір осындай бір мына себеппен іздеп келіп қалдым. Соған енді не жағдай болды, өзің айтып көрді соны. Не жерде ол енді Қазақстанда қазір керемет нәрселер болып жатыр ғой. Бәрі шатасы болып жатыр, былай болып жатыр. Ислам дінінде былай болып жатыр. Былай барсаң вахабист дейді, салафит дейді. А былай аққулар бар, сұңқалар бар, емшілер бар, мына қорғандарға барып зиратшылар бар, мысалы соның бәріне қарап-қарап өзім ізденіп, ізденуші болып сізге ары бері бәріне де аққуға да бардым, сұңқарға да бардым, исламға да, мешітке де бардық, бәрін көріп біледік. Бәрін көріп біледік. Соның бәрін тексере-тексере келіп өзіңізге мына жолып ата жолын, өзіміздің ата баба дәстүр жолына келіп жатырмыз. Сол уақытта көріп біледік. Енді ал мақұл енді ол енді біздің ғана масхабты көрдің, алаңда көрдің, мына соқыларда көрдің, бәрін сыртынан енді әйтеуір толық не қылмасаң да енді соның бәрін жүрегің қабылдамаған шығар, я бірдемесі ұнамаған шығар. Енді ол енді белгілі жағдай. Бірақ енді менің бір сұрағым да енді сонда сонда оған не себеп болды сонда сенің соншама осындай анаңды ұнатпайсың? Неге масхаб деген бес уақыт намаз оқиды, оған айтып жатыр құдайға жақындауды, тұра жолға саласыз, сендер жәннатқа кіресің деп, оған дейді неге бойсынбадың? Ана тарихатты айтып пірге мойынсынсаң болды, қолыңды берсең бүгін керемет боласың деп айтады. Көп қой енді дұрыс, енді қателеспейтін адам болмайды, ешкімге енді кінә қоймаймыз. А так пікірім енді өзімнің ойым, енді мешітке барсаң, мешітке барсаң Құранды бетінен айтады да, түгел дұрыс енді айтады. Құранда қалай жазылып тұр, солай айтады. Түбіне кіріп тұрып до конца айтпайды. Мысалы тарихатшылар, сопылар, олар кішкене дұрыс айтады да көбінесе. Бірақ кей жерлерінде өздерінде де адам болғаннан кейін бәріміз пенде болып қателесеміз, кішкене не алып кетеді, қаттырақ айтып кетеді. Мынау былай деп мына қолға алып бере берсең болды, мен бүйтемін, мен сөйтемін. Енді ондай. Ал енді дұрыс, енді абай атамыз айтқан ғой енді. Иә. Сопылардың ішінде де сопылар бар деп мына. Дұрыс, енді бұл сенен мына сыртқы бейнесін іздеп жүрсің. Енді сонда не іздеп жүрсің сонда? Ал енді енді іздегенде енді өзіңе не қажет? Қажет нәрсе болғанда енді дұрыс жол іздеп жатырмық, ата жолын іздеп жатырмық. Жоқ, оған да мен келіспеймін. Мен қазір осының бәрі бір осындайлар көп та, біздің алдымызда көп көреді. Не іздеп жүрсің десең, ол бір керемет, мен дұрыс жол іздеп жүрмін. Ол дұрыс жол деген, жол дегеннің өзі Құдайды тану деген, менің өзіме толық түсінген жоқпын да. Шынымен ол ақыретті тану деген. Бірақ адам өзі қанша дегенмен жүрегіне бір нәрсені қажет етеді да, бір не нәрсені қажет еттің, соны өзі түсінбейді өзі. Мен соны сұрап отырмын, сен сонда не іздеп жүрсің? Тұрмыстағы жағдайың мінекей, адамда өзі сол, біз бәрі өмірлік қажеттіктен пайдаланады. Мына үйіңде мына жұмысың дұрыс болмайды, тұрмыс берекетсіздік болады, немесе енді әйтеуір бала шағаң болады, я болмаса бір әйтеуір оттың басындағы бір не болады, я болмаса бір енді ырза болмау. Ең болмағанда енді тіптен оның бәрі бір бар, бала шағасы бар, қарап отырсаң әйтеуір дүниесі мал бар. Дұрыс, оның бәрі бірақ сонда да дейді, енді оның басында бір жағдай болады, қыспақ, мына аурудан не қалмайды, сондай бір ең негізгі себеп болады. Саған не себеп болды? Не Құдайдан соны осыны түзелсе, не оған көрдің ба, мынандай нәрсе бар. Әр адам ішінде өзінде айтпайтын жасырын бір несі болады да, бір осы егерде дейді, мына жерін бір түзеліп кетсе, мен оған сенер едім дейді да, шарт қояды. Ол оның жасырын емес. Мысалы намаз оқып жүріп, бәрі керемет, біз осында тура жолға, жәннатқа барамыз деп жүр ғой. Солардың бәрі ішінде бірақ айына бір сауал бар да, соны іздеп жүр да.
Бірақ соны алдайды енді. Ой, енді ғана осы не қылатсың, 5 жыл оқысаң, 10 жыл соң, мына хиджрамен мына не қылсаң, сөйлесін дейді да, бірақ оның негізгі мақсатында ішінде бір арманы бар әйтеуір. Мынандай болсын. Сондай болу керек қой. Адамдық бұл сұраныс. Е, адамдық. Сенде не сұраныс болды? Менде сұраныс болған сол мына аруақтардың қыспағы мен. Әмінеке. Аққуларды көрдік, сұңқарларды көрдік, мешітті көрдік. Ал енді қыспақ болды, сен қыспақ қандай қыспақ болды? Қыспақ болғанда кәдімгі аруақтар келіп сат. Иә. Белгілерін береді, білесің, қысып атқанын, кәдімгідей қысып жүрмейді боласың. Сонда зен өзгесі кірістік. Сонымен анағанда барамыз, мынағанда барып, әркім өзінің білгенін айтады да, ал ешкім дұрыс, дұрыстап, бет дұрыс жолға ешкім саламайды. Енді қазір осы қазақстанда отырғанда, мысалы сен қыспақ деп отырсың да, соны мына көз соны түспейді. Ой, қаяқта қыспақ, өйткені неге? Кейбір адамдарға мұндай нәрсені жазбаған, бұл да қасиет. Мысалы оған бәрі болды, арам жейді, арақ ішеді, басқан неғылады, әйтеуір ертең орнынан тұрады да, ақша табады да, кәдімгі сөйтіп жүре береді да, мысалы оны қыспақ деген болды, аруақ деген дегенін білмейді. Мысалы біздің ел билеушілеріміз керемет осы халықты түзетіп алды, оларда мысалы осындай нәрсе жоқ та, қыспақ деген, аруақ деген деген. Енді соны ол енді қарап отырсаң, енді сондай мына философтарда да жоқ, біздің имамдарымызда да аруақтың қыспағы деген жоқ. Міне шынында жоқ. Сосын болмағаннан кейін ондай жағдай, сұраныс болмағаннан кейін ізденіс жоқ. Қазір қарап отырсаң, керемет осы сайрап жүргендердің бәрінде оларда аруақтың қыспағы жоқ. Сосын енді аруақтың қыспағы болғаннан кейін онда құдайшылдық жоқ. Құдай дегенді білмейді олар, тек осындай кәдімгі өмірің сақтың түзесі дейді. Енді соны сен түсіндірсең, ол қыспақ сол не пайда болады, не жағдай сонда ол адамды қандай бір рухани бір не болады ғой халі. Енді рухани хал болғанда сол кәдімгідей қысады, сол ұйқың дұрыс болмай ма, не болмай ма, бауырың ауыр ма, соның бәрі істеген жұмыстарың бәрі былай ойланасың, халыққа қарайсың, елге қарайсың, қыспақ кәдімгідей қыспақ болады. Бір нәрсені бір дұрыс істемей атқандай қыспақ болады. Бір дұрыс жол ізде дегендей қыспақ болады. Енді жүрегің тынышсыз, тынышсыздық пайда болады, ештеңе ырза болмайсың, сондай ғой қыспақ деген. Ал енді ал енді ата жолында қазір көп қой, бәрі мына аққу сұңқарлардың көбісі, енді мен айтып жүрмін ғой, 90% қазір бірісі осындай өзің сияқты келсе болып жүр дейді, сиратқа барасың дейді, ағаның осы әруақ арқылы осы құдай саған бере салады дейді. Құдай деген көп айтпайды оны, әруақ береді деп айтады көбісін. Әруақ не береді? Әруақ десең ғой, құдайсыз құрай да сынбайды ғой енді. Сөйтіп қайта қайта зираттатып жатыр деп қылып жатыр, енді барлық жерде көп жерде айтады да. Енді мен енді осының ата жолын білім жазып жатырмын. Ой, ана тоқберген дегенді құр, ол деген бір жатқан философ, ол оны бір ол ада жұртты адастырып жатыр дейді. Енді сен қарап отырсаң, соның бәрін естідің ғой, сондайын кездестің да, сөйтіп жүріп айналып келгенде осында келдің, біз кезде келдің бүгіне. Міне көрдің ба? Соған енді не себеп болды? Аққулардың қандай, не ұнамады аққу сұңқарларда? Ал бардың ол ата жолын көрдің? Аққуларды көрдік, бардық, араладық. Аққулар енді айтуын айтады, жүрекпен айтады, бірақ жүрегің толық енді керемет деп оларға сенім болмады да. Жоқ, іштей жүрегіңіз толық. Енді бір дұрыс айтатын жерлерің дұрыс айтады, мына арасында былай былай көкітеді. Енді адам болғаннан кейін бәрі адаса ма, пенде бола ма, или оларға дұрыс информация болмай ма, енді шатасу болады. Қалай екенін білмеймін енді. Енді жүрегің толық не алмағаннан кейін ізденісте жүр. 2 жыл болды міне ізденісте жүр. Анадан мынадан сұраймыз, мынадан сұраймыз, қалай болады, не болады деп. Аққуларын тартатындар сол. Мынау бүйтіп айтты, мынау бүйтті, бата шығарып береді, аталарының басына әуелі не алу керек, мейді керек. Негізі адамның енді мәшһүр Жүсіп атамыз айтып кеткеніміз, алла қайда деген кезде, алла жүректе деген. Енді сен сол жүрегіңді күрең тамырдан да жақын деп бекер құранда да айтылмаған. Жүрегің тыңдаған, иә, жүрегің сол жүрекпен қарап соны ізденісте жүр әлі. Енді мына енді қара, сен осында келдің, мен хабарын естідім, келдің, ал жарайды. Келдің де енді осындай шында енді әр адам құдайға өз жеке жеке табу керек та жолда. Сен енді соны анау аққу көрсете алмады, ана имамдар көрсете алмады, сонау сопылар көрсете алмады, білімі енді біраз енді арасында неғып жатқан шығарсың, енді ізденіп оқып жатырсың кітаптарды, олардан да таба алмадың, сөйтіп келе енді осында келдің, дұрыс, мына осы келіп тірелдің. Енді сонда мен де мысалы ештеңе бере алмаймын да. Көбісі осындай іздеп келеді, мен айтамын, мен не іздеп келемін, мен ештеңе бере алмаймын, бәрі өзіңде деп. Себебі неге? Бұның бәрі қарап отырсаң, сол сені жетелеген. Сен айттың енді мына бір астанада бір сұңқар не қылып сонымен ғана бір шықтың дедің, зиратты кім ол? Оралхан. Иә, енді онаған ол қара неге саған енді осы неге түсін, не түсіндірді сонда, қалай жыл боласың? Жоқ, олардікі түсінгенім дұрыс болды. Оралханнан бардық, дұрыс, аллаға шүкір, жақсы оқып келдік. Бірақ
көңілім толмаған соған бірге барған адамдардың намазы, намаз енді. Бірінші өтірет намаз ғой, Аллаға құлшылық жасау. Мысалы, намаз. Көп нәрсені, бұлай нәрсе шариғат тілімен сұраған кезде көп нәрсені білмейді, только батаны алып бір бит береді. Ал адамның өзі бес уақыт намаз болып, дәреті дұрыс болып, Аллаға шын жүрегімен сенбесе, оған енді ешкім 100% сенбейді. Қазір адамдардың көбісі көз ашық. Иә, енді қазір осы жерде бар, бұл жерде қателік сенің өзіңнен болды. Қалай дейсің ғой енді, қалағыңды. Сен осында келген кезде, сен айттың енді намазымды үзіп алдым, тастап кеттім деп. Намазды дедің. Тек жұма ғана бардым деп, оқып деп. Оны ол бір. Екіншіден енді қарап отсаң, сен енді мынау қазақтың өзің, біздің ата дәстүріміз, біз мазхабтан да, біз тарихаттан да бәріне де бөліп, ол не мынау? Мынау адамды дәретсіз ешқандай бір қадам жер баспау, сосын бой өрісін сақтау. Мынау бой өрісі адам жеті өріс болады ғой. Мынау оны жеті өріс, сол жеті өріс сенің мынау бойың қалуы. Мысалы сол сенде жоқ болды міне. Соны саған ешкім үйретпеген. Мәсімі үш жерге келіп кидің. Енді не басын, мәсіз жер баспауды енді үйрене бастың. Ол бір ме? Мына қателік. Егер де мысалы сен осы, қазір осыларды, сен бұрын осыдан бір жыл, екі жыл бұрын өнді, сен қазір дәрежең бөлек болады. Сен қазір осында келуге мысалы дайын, енді қара, оны әрі қара. Бұл жерде сен келген дұрыс, мына өрісті, мына цигун дейді. Сен жеті өрісің айналмай қалған. Көрдің ба? Ақпарат тоқтап қалған. Енді қазір мына сенің қазір мында не тұр бізде? Мына жеті өрісі жайлы түсіндіріп жүрсеңіз. Иә, аруақ туралы айтқан, мына аруақтан біз енді хабар алдық бүгін енді. Сонда сенде не жағдай? Біз енді бұның бәрі қаяққа сүйенеміз. Біз адам аруақтарының берген дерегімен сүйенеміз. Мына сенде дейді, жүректе дейді, қыспақ бар дейді. Міне жаңа соны дұрыс айтып отырсың. Сол жүректе қыспақ деген сөз, ол неден пайда болды? Сенде мына жаратылыстан туғаннан, яғни сенде мына ненің иманның дәні, оның ғылым дейді. Ғылымның дәні ғой, иман мен ғылым екеуін ажырата алмайсың, ол енді тұрған бұл ана жан менен тән сияқты нәрсе ғой. Иманның сол ғылымның дәні сенде болғанда, сол ғылымның дәні сен өсіре алмағансың да, ол бұтақ болып өсу керек, соны жетілдіру керек, енді дұрыс қой, мына қазір кеңестік үкімет, мына бір жан жақтың бәрі соны өсіре алмаған, сонан кейін барып енді сол жан соны іздейді. Сен болғандықтан жанын сен қайта-қайта саған енді оны белгі беріп іздемейміз. Ал көбісінде бұның бәрі жоқ, сонан кейін іздемейді, жанында жүре береді да оны. Яғни қазір имам бәрі осы намаз оқып отқан, енді оны дейді асқазаның дейді арамданған дейді. Енді қазір оның неден тұр? Сен қазір өзің ізденіп жүрсің, жұрттан іздеп жүрсің, ақ болсаң, ол өзіңде тұр. Себебі неге? Сен арамасып жүргенсің, яғни сенің әйелің, жұбайың мүмкін орамал тартатын шығар, мүмкін деген шығар, бірақ көрінісінде қазір ол жоқ. Мана оны тартпайды, қалай болса да жүреді, қолдары арам, кәдімгі толық жауып, білезік тақпағаннан кейін әйелдің ұрығының өзі еркектің ұрығы әйелдің білегіне жазылады. Ол енді ақпарат қой, кітап қой. Әйелдің мына қолдың кітап, яғни ділдің кітабы әйелдің білегінде қолында тұрады. Сол ана ұрық обаратты алақанға келеді да, соның қазір балдарының ішінде құрттар болады, сенімге де сол арамасы бер. Яғни әйеліңе пері кіріп алған, періленіп алған, яғни жан жетілмеген кезде періге айналады. Көрдің ба? Жан жетілсе періштеге айналады. Періште дейді. Ал жетілмей қалса періге айналады кәдімгі. Яғни шайтанменен, енді шайтан деген бар, ол енді жанның ең төмен сатысы. Осыған дегенде асқазан арамдан дейді. Сосын енді жүйкеңде жұқалық бар. Жүйкеңде жұқалық міне енді тағы ауруға келеді. Сен бұрын толық мына осында киімді, нені, дәретті меңгермегеннен кейін өрісіңнен оңынан адам жүйкелерінің бәрі не осындай бір не түседі. Сонан кейін дейді, енді іште бүккен өкпесі бар дейді, туыстарға дейді. Енді оның өзі адамның өзі мінезінен пайда болады да, соны ашылған шақты осындай не болғаннан кейін сәл нәрсе өкпен шынында енді ағайын назар барда безері жоқ деген ғой қазақта. Осы мына адам іштегі нәрсені сыртқа шығара алмайсың, оны ешкіммен сырласа алмайсың, осындай өзің тобың, міне осындайдан пайым. 8 ай бұрын дейді, өтпелі кезеңнен өткен дейді. Яғни сені аруақтар жетелеп бір жағдайдан екінші жағдайды. Тоқтама. Яғни өтпелі кезең, мысалы сен бар тарихатқа кіргің келген шығар, я масқалың соны саған тоқтатпады оған. Көрдің ба өтпелі кезең? Ана тоқтатпайды. Сенің бұл жерде ендің жоқ деп. Бұл жерде бұл не? Оған саған ақпарат беріп тұрған атабаң аруақтарың әулие. Сенің дәрежең өзі емес дейді. Мен көрдім өтпелі кезең өткен дейді. Өзінде дейді,
шұбалаңқы бар дейді. Яғни енді сенің өрісің адамда жұмыртқа сияқты бір айналып тұр көре ғой. Мына сол сенің мына жеті өрісің бұлай айналып тұрады да, мына ішкі өрісің табанмен мына төбеменен былай айналады. Онда сондай жұмыртқа пайда болады. Мына былай айналады, былай айналады, сөйтіп жабылады да, сенде кәдімгі мына не сияқты өзің жанның үйі ол, ақыл бәрі сол мына. Сол сенің шұбалаңқы бар деген сөз, соған қазір сенің өрісіңе жалғанып тұр. Мына шалбар киген әйелдерде нелерде артында кесіртке сияқты шұбалаңқы деген сол мындай. Сендерде сондай, яғни сен шалбар киген әйелдің қолынан тамақ ішкен сондай қатынасың бар. Я келін шығып шалбар киеме ондай. 23 жасында сынағың болған дейді. Оны енді күнәң болған дейді енді. Мен кімдерін енді білістігін білмей күнә. Тәуекелсің, бірақ енді тәуекелің бар. Қандай жаңа тәуекелің? Іште дейді ақтарыла, іштей ақтарыла алмайсың, яғни ішіңдегі сырыңды. Мен осы халыққа сен ішіңдегінің бәрін айт, сен сияқтылар көп деп жүрген сол да, мен әдейі осы қазір 2-3 күн кедер тоқтатып осы жұртпен бірге айтылсын осының бәрі деген. Енді сөзге сараңдығың бар дейді. Пенденің аяқтан шалғанын мұқалып қалған. Яғни көп адамдар сені аяқтан шалған. Енді миыңда сарысу бар қазір. Бұл не? Жалаңбас жүргенсің. Қазір осында миыңда мына жалаңбас жүргеннен көбісінде осы сарысу бар. Сонан кейін ғана көтеріліп, мінезінде осындай ғана бүкіл аурудың бәрі негізі мына бас жұмыс дегеннен пайда болады да. Қазір жалаңбас жүреді, қалай болса солай жүреді. Мына өріспенен тиген өріс болса да бұзылғаннан кейін бүкіл денеден қабар алмайды. Миға қар, тәннен қабар келмегеннен кейін адамның қаны тәнде бөлек-бөлек жұмыс істейді, бөлек-бөлек. Кәдімгі мысалы бір қора мына малың болса, адам қуаты мал ғой қуат. Бір қора малың болса сенің, мысалы адамда өзі 41 малдық қуаты болады өзі, періштелік. Періште деген сол малдық қуаттарымыз, сол малдық қуаттарымыз, бір қора малды олар өздерінше бөтек бақпай, бөлек-бөлек жайылса не болады? Мінекей. Сонда Құранда айтқан оны, малдарын қораландар, қораланыңдай зауық бар деген. Яғни ол өрісті айтқан. Өрісінде қор, аура деген қора қазақша айтқан кезде. Мына сен бүкіл қуатың бөлек-бөлек жұмыс істемеу керек, бөлек-бөлек қабармау керек, ол бәрі бір неге миға, жүрекке бағынуы керек. Осындай сенде жағдай болған, сарсу бар дейді. Енді сол кезде басын қысылады қозғалған кезде. Сен енді ауруыңа сол шипа таба алмай жүр. Бұл жерде сен қазір сол ауруыңа шипа таба алмай жүр, сосын жүрегің мазасызданады. Тәнің ернің былғанған дейді. Оның ерін деген ол аспен де былғанады, ыдыс аяқпен де былғанады. Осында ерінде оның шемішекке деген зақым бар дейді. Енді шемішегіңе бір не болды ма, соққы болды ма, құладың ба. Сосын енді сенде жыл сайын 90 айында сынап тұрады екен. Оны да Құранда айтқан. Сендерді жылына бір рет, екі рет сынасам сонда да түсінбейсіңдер ма деп. Әр адамда біз қазір мұсылманбыз дегенмен де бізде мына 200 жыл болады да. Біз қанша осы Құдай танып, осы керемет болып жүрген қазір қанша молда бәрін қарасаң да, бәрі ішінде өзінің күмәні тұрады да, 200 жылдық. Оны айтады да, мен бәрін осы, сол ол не Құдай тексергісі келіп жүреді да. Қарасаң, осы мен сенен осыны көрсетсінші деген сияқты адамда бар. Құдайды біз тексеруге қақымыз жоқ та. Құдайдың өзі кімге көрсетеді, Құдай өзі біледі да. Біз кейде Құдайға шарт қойсам, осын бізге де келеді да, осыны көрсетші, мен сонан кейін Құдайға сенейін дейді да. Дұрыс, осындай міне көрдің бе, осындай сенде сондай 200 жылдық болған мінекей. Жеті жабылып қалған деген, яғни келінде саналық қуат, етек қуаты жоқ. Көбінесе мына